Элитаның ішінде ешқандай теке тірес жүріп жатқан жоқ. Ел аузындағы алып қашпай әңгімеге ел басы нүкте қойды. Халқа бейне үндеу жолдаған Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстаннан кетпегенін осы уақытқа дейін ел ордада болғанын мәлімдеді. Сондай қаңтар оқиғасында қаза тапқандардың отбасына көңіл айтып, қанды қақтығысты ұйымдастырған қаскөйлерді анықтау керек деді. Тұңғыш президент тағы не айтты? Толығырақ тілшіміз Айзат Қайырлбекқызы тарқатады. Айзат, сөз өзіңде. Рахмет, әріптес. Нұрсұлтан Назарбаев қаңтар оқиғасынан кейін бүгін бірінші рет ел алдына шықты. Соңғы рет елбасының 28 желтоқсанда Ресейге барып, Путинмен жолыққанын білеміз. Содан бері 20 күн өтті, осы аралықта түрлі қауесет тарап, бірі оны шетел асып кетті десе, көрші ел белсенділері халінің мүшкіл екенін жарыса жазды. Мұндай алып қашпа әңгімелерден шаршаған болуы керек, Нұрсұлтан Назарбаев бүгін бейне үндеу жолдады. Отвечая на многочисленные обращения в мой адрес и в связи с публикациями в средствах массовой информации, сообщаю, что я в 2019 году передал полномочия президента Касым-Жомарту Токаеву. И с тех пор являюсь пенсионером и в настоящее время нахожусь на заслуженном отдыхе в столице Казахстана и никуда не уезжал. Күні кеше ғана болған қаңтар оқиғасы халық үшін қатерлі сынақ деген елбасы қайғылы оқиға кезінде қаза болғандардың жақындарына көңіл айтты. Елдің берекесін қашырған лаңкестерді анықтау аса маңызды екенін жеткізді. Ал элитаның ішінде ешқандай жанжал немесе қарама қайшылық жоқ. Бұл төңіректегі қауесеттер мүлдем негізсіз, деді тұңғыш президент. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев обладает всей полнотой власти. Он председатель Совета Безопасности. В скором времени он будет избран председателем партии Нур Отан. Поэтому никакого конфликта или противостояния в элите страны нет. Слухи на эту тему абсолютно беспочвенны. Сөз соңында елбасы әдеттегідей 30 жылдағы жетістіктерді тізбектеп, ел тұтастығы мен тыныштығын сақтау қажет деді. Осы ретте президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың жаңа реформаларын қолдауға шақырды. Бұл дағдарысты да еңсеріп, Қазақстан қайта күшейетінін мәлімдеді. Мендегі ақпарат осы, әріптес, сөз өзінде. Рахмет, Айзат.